Мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев саяси кеңестің кеңейтілген отырысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың 2025 жылдарға дейінгі бағдарламасын қабылдады. Бірауыздан қолдау тапқан бағдарламаны жүзеге асыру мәселесін саяси кеңес бюросы алдағы бір ай уақыт аралығында бекітеді. Бүгінгі таңда сыбайлас жемқорлық мәселесі бір ғана біздің ел емес, әлемнің барлық мемлекетіне тән проблема. Сондықтан қоғамда белең алған бұл дертпен жіті күрескен жөн. Еліміздегі бас саяси ұйымның аймақтардағы филиалдары кешенді бағдарламаны барлық талапқа сай жүзеге асырмақ ниетте. Жемқорлықтың түбіне жетпей, жемқорлықтың біз алдын алмай, алдымызға қойған мақсат міндеттерімізді орындай алмаймыз. Сондықтан бұған ең бірінші кезекте бастамашы болу Нұр Отан партиясы. Халыққа кейінгі адамдарға үлгі көрсету керек, соның жолын көрсету керек. Елдің байлығын сақтау, оның орны мен жұмсау мәселелерін қатаң бақылау алып, партиялық тәртіпті күшейту керек. Міне жемқорлықтың қазіргі таңдағы жасалып жатқан жұмыстардың ең түйіні міне осында.